Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы әріп емлесін сақтау заңдылықтары. Бүгінгі сабағымызда мақсат жаңа тақырып бойынша түсінік беру, баланың сөздік қорын дамыту. Әріп емлесі екі бөлікке бөлінеді. Бұлар дауысты дыбыс емлесі және дауыссыз дыбыс емлесі. Балалар, қазір мынау видеороликті көріп, дауысты және дауыссыз дыбыстардың емлесі туралы біліп аласыздар. У әріпінің емлесі. У әрпі дауысты дыбыстың алдынан да, дауысты дыбыстан кейін де жазыла береді. Қуаныш сөзінде у әрпі а дауысты дыбыстың алдында келіп тұр. Сол сияқты ауыл, уәде, уақыт сөздерінде де у әрпі ы, ә, а дауысты дыбыстардың алдында келіп, ешбір өзгеріссіз қалай естілсе, солай жазылады. Сау, дауыл, сәукеле, дәуір, таңдау, жауын, қауын, қоңырау, сауын, сауыт сөздерінде у әрпі дауысты дыбыстардан кейін келіп тұр. Қалай естілсе, солай жазамыз. Сөздердегі у әрпінің жазылуын есіңде сақта. Дауыссыз дыбыстан кейін келген у әрпі. Дауыссыз дыбыстан кейін келген у әрпі дауысты болады. Су, суық, ту, жу, бу сөздерін айтып көрейік. Дауыссыз с, т, ж, б дыбыстарынан кейін келген у дыбысы дауысты болады. Енді осы сөздерге қосымша жалғап көрейік. Суды, сусыз, сулы. Туды, туға, тудан. Жуды, жуған, жуса. Буға, буды, будан. Дауыссыз дыбыстан кейін у дыбысы құлағымызға жуан естіледі. Ендеше, осы сөздерде у дыбысы дауысты жуан болады. Кебу, себу, көну, көру сөздерін буынға бөліп айтайық. Кебу, себу, көну, көру. Бұл сөздердегі бірінші буын жіңішке дауысты дыбыстан құралғандықтан, бу, ну, ру буындарындағы у дыбысы да дауысты жіңішке болады. Сонымен, дауыссыз дыбыстан кейін келген у дыбысы бірде дауысты жуан болса, бірде дауысты жіңішке болады. Сөздердегі у әрпінің жазылуын есіңде сақта. Дауыссыз дыбыстан кейін келген удың алдында ү, о дыбыстары естілгенмен, жазылғанда олардың орнына удың өзі ғана жазылуы. Дауыссыз дыбыстан кейін келген удың алдында ү, о дыбыстары естілгенмен, жазылғанда олардың орнына удың өзі ғана жазылады. Мысалы, бу, ту, қу, су, жүру, ұшу, сурет, гүл. Құлағымызға бу, ту, қу, су, жүру, ұшу, сурет, гүл болып естілгенмен, жазылғанда олардың орнына удың өзі ғана жазылады. Қазақ тілінде у әрпі көбінесе дауыссыз дыбыстан кейін келеді және ол сөздің жуан жіңішке болуына байланысты о, у, не ү, у болып айтылады. Жазылуы: жу, келу, тасу, желпу. Айтылуы: жуу, келу, тасу, желпу. У әрпі әрпі дауысты дыбысты таңбалағанда әрі буын құрайды, әрі қос о, у, ү, у дыбыс болып айтылады. Мысалы, жару, кебу болып айтылғанмен, жазғанда жару, кебу сақтаймыз. Дауысты ы, і әріптеріне аяқталған сөздерге у әрпі қосылғанда ы, і әріптерінің түсіп қалатыны. Сөздің соңғы буынында ы, і дауысты дыбысы бар сөздерге у әрпі қосылғанда ы, і әріптері түсіп қалады. Оқу, кему, оқу, кему. Сөздің соңғы буынында ы, і дауысты дыбыстары бар сөздерге у әрпі қосылғанда ы, і әріптері естілгенімен жазылмайды. Мысалы, жылы, торы, бекі сөздеріне у әрпін қосып айтайық. Жылу, тоқу, беку деп айтқанымызбен, жылу, тоқу, беку деп жазамыз. Ы дыбыстары түсіп қалады. Қауіп қатері жоқ деме, малту керек үйрекке деген өлең жолдарында малыту сөзі құлағымызға естілгенмен, малту деп жазамыз. Балалар, сонымен сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырма: жаңа тақырып бойынша сөйлем құру.